L-39 әскери оқу жаттығуларда қолданылады. 1968 жылдан 1999 жылдар аралығында Чехословакияның Аэроводочады фирмасы құрастырған. Осы уақыт аралығында ұшақтың 2868 данасы шығарылып, алғаш рет 1968 жылы 4 қарашада сынақтан өткен. Бүгінгі күні әлемнің 30 елінің қарулы күштерінде пайдаланылып келеді. Ұзындығы 12 метр 13 сантиметр, биіктігі 4 метр 77 сантиметр, ал салмағы 3580 келі. Жылдамдықты сағатына 910 шақырымға дейін артыра алады. Экипажы екі адамнан тұратын L-39 ауа райына, жыл мезгіліне қарамастан ұшуға қолайлы. Сондай-ақ ұшақ қарапайым және жоғары пилотажды маневрларды орындай алады.